германия канцлері ангела меркель төртінші рет сайлауға түсетінін жариялады үкімет басшысы лауазымына меркель ханым христиан демократиялық одағы партиясының атынан кандидатурасын ұсынғалы отыр айта кетей, германияда канцлерді парламенттік сайлау қордынысы бойынша төрт жылда бір рет депутаттар сайлайды ангела ханым осы ел тарихындағы тұңғыш әйел ол шетелдік иммигранттар үшін шекарасын айқара ашып бостандықтарды қорғағандар үшін талай рет сыңғалынған еді десе ол әлемдегі ең ықпалды саясаткер әйел саналады алпыс жастағы ангела 2005- жылдан бері министрлер кабинетін басқарады So, habe ich heute dem partiya мен партия төралқасы 6 6 алтыншы желтоқсанда өтетін эссендегі партия сезінде төрағалық үшін сайлауға түсуге дайын екенімді хабарладым демек 2017 жылы өтетін Федеративті германия республикасының канцлері лауазымы үшін күресуге ниеттімін